коронавирус пандемиясының салдарынан әлем экономикасы әлі де құлдырап барады қатаң шектеу шараларының кесірінен дүниежүзілік экономика 4%-ке құлдырады бұл жұмыс орындар мен өндіріс көлемінің қысқаруына кеп соқты дағдарыстың зардабын қарапайым халықта қалталы миллиардерлерде сезіп жатыр тақырыпты толғырақ шартарап байдарында әріптесім арайлым жақсылыққызы тарқатсын арайлым кеш тізгін өзінде. Анварбек бүгінде әлем елдері экономикасына қан жүгірту үшін қомақты қаржы бөліп экспорт пен импорт көлемін арттыра бастады рет ретмен шартарапты. Ұлы Британия экономикасы COVID-19 тоғыз салдарынан айтарлықтай тәлтіректеп қалды біріккен корольдіктің қаржы министрі 2020 жылы елдің жалпы ішкі көнімі 99 бүтін оннан 9 процентке қолдырағанын айтады пандемияның кесірінен әсіресе өндіріс саласы соңғы 300 жылда ең қиын кезеңге тап болған жергілікті билік жұмыс орындары мен кәсіпкерлердің тіршілігін сақтап қалу үшін, бар үшін салып жатыр сарапшылар ел экономикасы ал англия банкі экономика бірінші тоқсанда 4 процентке құлдырайды деп топшылайды бұған жаңа шектеу шаралары себеп дейді мамандар қаржыгерлер вакцинация науқаны бір ізге түскен соң экономикалық жағдай 2022 мың жиырма екінші жылы ғана оңалуы мүмкін дейді. A shock. сандарға назар аударсақ былтыр ұлыбританияның экономикасы қаншалықты қиналғанын көріп тұрмыз бүгінде тұрғындарды жұмыспен қамту үшін барынша тырысып жатырмыз арнайы бағдарлама әзірленді әрине еуроодақтан бөлінгенде қиыншылық болды алайда жақын арада брекситтің пайдасын көретінімізге сенімдімін еуроаймақ экономикасы 2021 жылдың бірінші жылдың бірінші тоқсанда бұған дейінгі кезеңмен салыстырғанда нөл бүтін оннан 9 процентке құлдырады мамандардың болжауынша көктемде жағдай тұрақтала бастайды аймақтың 19 елінде жалпы үш көнім орта есеппен үш бүтін оннан 8 процентке артпақ өсім бір қалыпты болса 2022 жылы аймақ экономикасы пандемияға дейінгі жағдайға қайта оралуы ықтимал мұндай жорамалға аймақтағы вакцинация науқаны демеу болып тұр Мәсел, халыққа құрылым көп екпе егілсе одақ елдеріндегі шектеу шаралары соғұрлым жеңілдей бастайды дегенмен қаржыгерлер аймақтағы жұмыссыздық мәселесі оңайлықпен шешіле қоймайтынын айтып отыр we now project the EU economy еуроодақ экономикасы тез арада қалпына келетініне үлкен үміт бар мәселен коронавирусқа қарсы вакцина қолданысқа енгізіле бастады ең бастысы өндіріс жағын барынша ұлғайтуымыз керек ал жұмысыздық мәселесінің шешілу оңай болмайды Үндеттің кең етек жаюы таиланд экономикасына да кері әсерін тигізді елдегі экспорт көлемі 21%-ке, ал импорт 7 процентке қысқарды мұндай жағдай 1998 жылдан бері алға шет болып отыр егер 2019 жылда елдің жалпыш көнімі өнімі екі бүтін 10-нан 3 процентке құлдыраса өткен жылы бұл көрсеткіш 6 процентке асқан ал экономикалық іргетасы мықты жапония 2009 жылдан бері алғаш рет қаржылық қиыншылыққа қатап болды өткен жылдың қорытындысы бойынша күншіғыс елінің экономикасы 4,8%-ке құлдырады енді ахуалдың жақсаруына экспорттан келген табыс өз үлесін қосады ал ресейде келесі айда жұмыссыздық артуы мүмкін өйткені наурызда фирмаларға қызметкерлерінің жұмысынан шығаруға тыйым салатын мемлекеттік бағдарлама аяқталады елдегі шағын және орта бизнес кәсіп орындарының біразы жабылып қалуы мүмкін салдарынан миллиондаған адам нәпақасынан айырылып қалмақ ануарбек бүгінгі шолу осындай болды сөз тізгіні өзіңізде рахмет жалғастырамыз